Жаңа үйге әрең кірдім. Бұл үйдің бар сырын білем мен. Кеше келіп тамның төбесінде отырып, сиқырлы таяқшаммен үйлерінің де не болып жатқанын бәрін біліп алғам. Бұл үйде мамасы мен папасы жоқ. Бұл үйдің мына бір құпия бөлмесіне кіріп алып, екі қызды осы жерге қамап, мен мына сиқырлы таяғыммен қорқытайын деп жатырмын. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Екі қыз қалай қорқады екен? Кеттік. Міне, мына жерге отырып жайғастым. Ал олай болса. Әби, мама тағы бір жаққа кетіп қалыпты ше. Осы мама бір жаққа кететін кезде үйде бір нәрсе болады. Бүгін еш нәрсе болмаса екен енді. Мам, давай на ойнайық, иә? М? Давай на ойнайық. Мама, достар, Сарынада мындай ойын бар. Не ұстағансың түрі? Қандай нелер бар сенде? Менде мынандай бар ғой, бүгін қазір. Ұсақ па? Енді қазір мен әдемі қазір. Қандай бұның аты? Бұл аты не еді? Қандай? Айтсай. Гача ма? Не ол гача ма? Не ол? Гача, иә? Гача лайық па? Гача лайық. Мына бетіне бетем. Бүгін мама няня әкеле ме екен? Иә. А? Иә. Не деп ойлайсың? Әйтеуір мама үнемі бір жаққа кететін кезде няня болмаса, тағы үйде бір нәрсе болатын еді ғой. Мынандай мынандай бар ғой. Көзіне мынандай бар. Ой. Давай мен де осындай басам. Ой. Екеуміз бірге ойнаймыз. Мына көзіне мынандай керек. Екеуміз бірге ойнаймыз. Иә. Давай ну. Мен ба сондайсың? Сен ба? Сен өзің істеп жатырсың ба? Иә. Аузың өзгертсін. Не тоқылдап жатыр? Ой, не болып жатыр? Білмеймін. Кеттік, көреміз. Иә. Ей, қаяқтан шығып жатыр? Кім? Ей, мына шығып жатыр ғой. Бұға қалай кіріп кеткен? Ой, оқып жатырмын. Ашайын ба, ашпайын ба? Ашпа. Ойбай, ішіне біреу жатыр ғой. Кім? Қыздар, қалайсыңдар? Кімсіз? Мен Баба Ягамын. Ой. Кеше мамаңдардың үйде жоқ болатынын біліп, үйлеріңе кіріп алғанбыз. Сен екеуің Ой. мына бөлмеге кіріңдер. Не Тез, үшін? тез кіріңдер. Қазір мына сиқырлы таяқшамен біреуіңді мысыққа, біреуіңді шошқаға айналдырып жіберем болмаса. Тез кіріңдер. Ай, көз. Тез кіріңдер. Осы жерде тыныш отырыңдар, естіңдер ма? Менің қазір қарнымды тойдырып келем. Сосын ашам есікті. Мынау кім ол? Бұл кішкентайды не қылмай ақ қояйын. Менімен бірге жүре берсін. Жүр, кеттік. Тыныш отырыңдар, шықпай. Қазір мен келем. Қарынды тойдыртып алайын. Не бар екен бұл үйде? Светтері қай жағында? Мынада свет тұр екен. Не бар екен? Кәнекей, көрейік. Мынау не, су екен. О, о, не мынау? Наурыз көже бар екен. Кім жақсы көреді наурыз көжені? Мен жақсы көрем. Сіздер жақсы көресіздер ма? Кім қалай жасайды наурыз көжені? Мен араласпағанын, ештеңе араласпағанын жақсы көремін. Тура осындай. Міне, достар. Жақсы болды. Наурыз көже ішіп алайын. Қарным тойдырып, ана екі қыз оға дейін отыра тұрсын. Мен бұндай жағдайға қалай түсті дейсіздер, достар? Айтып берейін ба? Мен негізі бұндай жаман адам болмағам. Мен жаман адам емеспін негізі. Бұл оқиға менің бұрынғы әжемнен қалған. Әжем осыдан қанша ғасыр бұрын бір орманда бір өзі қалып кеткен. Бір көшеде ішіп алған. Дәмі қандай күшті екен. Сол кезде ол орманда қалып, жалғыз өзі орманда ағаштардан үй жасап отырмай ма, сол бір орманның ортасында. Сол кезде сол үйдің өзімен өзі екі аяғы, екі қол пайда болып, жаңағы әжемде бір сыбыртқы пайда болған ғой, сол сыбыртқымен ұшып, әлемді шарлаған екен. Сол әжем маған, сол әжемнің несі маған дарыған. Сол әжемнің мен ұрпағымын. Мен қазір сыбыртқым жоқ, бірақ мына сиқырлы таяқшамды көрдіңіздер ме? Осы сиқырлы таяқшам бар. Сиқырлы таяқшаммен барлық нәрсені басқарамын және кім не істеп жатыр, соның бәрін біліп тұрамын. Достар, егер де мен керек болсам, үйлеріңізге шақырыңыздар. Тамағы өте дәмді. Қарным тойды. Енді мен ана екі қызға барайын. Қарным тойды. Мына екі қыз естен шығып кетті ғой. Не істеп жатсыңдар? Ашайын ба? Иә. Қорқып жатсыңдар ма? Иә. Ha, шығыңдар. Шығыңдар, ал. Маған өкпелеп қалмадыңдар ма? Сенің атың кім? Аяла. Аяла. Сен, қыздың атың кім? Сабрина. Үлкенде кім боласың? Кім боласың үлкейгенде? Білмейсің ба? Білмеймін. Онда мен сені таяқшаммен мысық қылып жіберемін қазір. Адам боласың ба, мысық боласың ба? Адам болады. А, солай айт. Сен, қыз, кім болғың келеді өскенде? Ой. Солай. Е, мен құсап астында кезіп жүремін десең, мен сендерге өкпелеп қалмасын, сендерге мынандай тәтті кәмпит беріп қояйын. Сендер ме? Мына. Осыны жеп, тыныш отырыңдар. Жарай ма? Бар, ана жаққа кіріңдер. Сендер мен туралы ештеңе білмейсіңдер. Мені кім деп ойлап тұрсыңдар сендер, ә? Мен кіммін? Баба. Мен Баба Ягамын. Менің жасым 150-де. Мен өлмейтін және қартаймайтын адаммын. Менің түрім осындай болып қала береді. Кәмпит тәтті ме екен? Иә. Кәмпитті жеп, тыныш отырыңдар. Достар, олар білмейді ол кәмпит жеп қандай өзгеріске ұшырайтынын. Ей, ана не деп айтты? Ой, бетім қышып жатыр ше. Ай, мен шашым қышып жатыр. Ой, немене бар мынау? Бағана ана бір нәрсе айтып қалған еді ше. Ой, аллергия емес па, немене бәле мынау? Аның че-то сиқыры бар сияқты ше. Иә. Че-то басқа жағуда ма, иә? Иә, басқаша. Сиқырлы сияқты. Сиқырлы сияқты Бір нәрсе ғой. болып қалмасын бізге. Жамиқа, не болып кетті мынау? Е, менің аяғым бәрі қышып жатыр. Мен үстім бәріне шығып кетті. Сен аяғың, өлі, шашың не болып кеткен сенің? Менің шашым не болып кеткен? Тағы шашып кеткен ба саған? Иә. Өлі, не істейміз, мына аллергия ма, не мынау? Аллергия ғой мынау. Қайтып кетіреміз енді? Чупа чупс Кетіп қалса екен. тастайық. Е, неғып суырып жатыр, тастайық. Тастайық. Фуй, Ой. дәм басқаша болып кетті, иә? Иә. Кәне, енді ана мыстан табу керек бізге, Баба Яганы. Баба Яганы. Кетіп қалды ма екен, не істейміз? Е, Мединадан көмек сұраймыз ба? Иә. А? Иә. Может, сол көмектесетін шығар. Иә, көмектеседі.